аймақта жастар арасында көп таралған есірткі дертінің алдын алуға бағытталған іс-шаралар ұйымдастырылуда. Осы орайда облыс әкімдігінің тапсырмасы негізінде қоғамдық қор өкілдері арнайы жобаны орындауға кірісті. Нашақорлықпен күресте қазір ғаламторда мониторинг жасап, тыйым салынған заттарды сататын сайттарды анықтай алады. Ал IT технологияны меңгерген жастар мен студенттерде бұған зор мүмкіндік бар. Осы орайда облыстық полиция департаменті облыстық денсаулық сақтау басқармасы мен өңіріміздегі жоғарғы оқу орындарының бірімен ынтымақтастық меморандумына қол қойды. Мақсат кесел болған нашақорлықпен бірлесіп күресу. Басқосу себебіміз мынау жастар арасында таратылып жатқан есірткі дертінің алдын алуға бағытталып отыр. Профилактикаға жауапты ұйымдар мен мекемелердің басын қосып, алда бірлесіп атқаратын жұмыстарымызды ынтымақтастық меморандумымен бекітіп алдық қазір.